Ассаламу алейкум, ардақты ағайын. Бірінші қараған телеарнасының жаңалықтар топтамасы студияда Қайрат Айдашев. Бүгін жаңалықтардан көретіндеріңіз. Халықаралық театр күнін қарағандылықтар қалай атап өтуде? Киелі сахна саңлықтары бірінші қарағанды телеарнасының тілшілерімен қандай мәселелер жайлы сөз қозғады? Жасанды түсік түбімізге жете ме? Қаламыздағы жүктілікті үземіз деген жарнаманың авторы кім? Қала әкімшілігінде өткен ашық есік күніне тұрғындардың мәселесі қандай болды? Бүгін халықаралық театр күні. Бұл театр қайраткерлерінің ғана емес, сонымен қоса күллі өнер сүйер қауымның да мерекесі. Бүгін облыстық Сәкен Сейфуллин атындағы Қазақ драма театрының киелі сахна саңлақтары арнамыздың тілшілерімен жеткен жетістіктер жайлы тілдесіп, бұл саладағы проблемаларға да тоқталып өтті. Театр сымбаты өнерлердің ішіндегі ең зор өнердің бірі. Ешбір өнерді тілек құрғақ бұйрық туғызбайды. Әрбір өнердің иесі болған арты сол өнерді туғызып өсірген анасы есебінде. Десекте театр майталмандарының сахнада тер төгетін еңбектері ең төменгі жалақыны құрап отыр. Бізге келетін кейбір жас әртістер келгісі келеді, 40 емес, қолына тиетіні 23 мың теңге алады. Әртістер бар, понимаете? Біз ол 30-40 мыңға қайтып көтереміз. Премия береміз, үйтеміз, бүйтеміз, понимаете, чтоб жастарды қолдау үшін. Жарнаманың аз болғаны ма, әйтеуір қойылымдардың тамашалайтын көрермендер кейде табылмай қалады екен. Театр қызметкерлері саны бар, сапасы жоқ көпшіліктерден гөрі жанымен тыңдап, өнер иелерінің еңбегін бағалайтын жандардың болғаны артық дейді. Айтуынша, соңғы кездері тіпті театр әртістерінің еңбектері бағаланбай келеді екен. Мынандай да әңгімелер болады. Әртістер деген не? Тамадерова етіп жоқ, ақшалары көп деп. Әртісіне еріккеннен тамадеру өтеді ма? Бала шағатын оның дауызы бар емес пе? Сондықтан, амысалы, әртістің ең аз дегенде, жаңадан келген әртістің жалақысы 150 мың болсыншы. Олар Том Круздар сияқты, Аль Пачинолар сияқты, Ди Каприолар сияқты 48 сағат бойы жұмыс істеуге дайын. Сондықтан ма тамадеру өтеді? Қай адам танымайтын ортаға барып, кешіріңіз, ыржалаң-ыржалаң деп жүргенді жақсы көреді. Үкіметтің кеңейтілген отырысында алғашқы рет ел театрының өзекті мәселесі талқыланған болатын. Сол кезде бұрынғы Қазақстан Республикасының мәдениет және ақпарат министрлігі қазіргі елбасының кеңесшісі Мұхтар Құл-Махамбет өз сөзінде аталған сала қызметкерлерінің жалақысы жайлы да тілге тиек еткен. Облыстық театрдың әртістері негізінен 30-40 мың теңге ғана жалақы алады. Ал кейбір театрлардағы слесар, сантехник, электрик сияқты жұмысшылар әртістерден әлдеқайда көп жалақы алып отыр. Десекте бұл сұрақты әлі күнге дейін өз шешімін тапады. Өнер жолында жаңадан келген әріптестеріміздің еңбек ақысы бүгінде бар жоғы 25 мың теңгені құрап отыр. Театр өкілдерінің бұл мәселені уақыт еншісіне қалдырудан басқа амалдары жоқ. Аймаз Ағатай, Олжас Ғаббас, Ернар Жомарт, бірінші қарағанда телеарнасы. Ал қаламыздың қақ ортасында жүктілікті үземіз деген жарнама пайда болыпты. Аялдамадан жаға сатарлық жарнаманы көрген тұрғындардың өздері тіксініп қалған. Алайда жарнама ілген емхана өкілдері болса, осының арқасында бизнесіміз қарқынды дамып келеді деген пікір білдіріпті. Жасанды жолмен түсік жасауды жарнамалаған бір бет парақтар Қарағандының әр жерінде үлі. Аялдамалардан да қаладағы кез келген көшелерден де табу қиын емес. Қыз келіншектерді қауіпті қадамға итермелейтін іске билік тарапынан тыйым салынса да, Қарағанды емханасы қызметін қалай болса да көрсетуді көздегенге көпшіліктен наразы. Көп балалы болған ол өзіміздің елімізге көп еңбек еткен, өз ойымша ол жарнамаға қарсы екен туу керек. Біздің еліміздің әрі қарай көркейту үшін, болашағымыз үшін. Балаларымыз көп болса, халқымыз көп болса, біздің де болашағымыз көп болады деп ойлаймын. Оған қосылмаймын, ол дұрыс емес. Ол адамшылыққа да шариғатқа да жатпайды. Ол дұрыс емес, қарсымын. Дұрыс емес деп есептеймін. Әрине ол енді дұрыс емес. Қазақстанда енді халықсаны көбейту деп жатыр ғой, енді жүктілік түзу деген мен оған қарсымын. Ол дұрыс емес енді. Оны үлген адамында, үлген компания ма білмеймін, енді қай жерде бе, дұрыс емес деп ойлаймын. Ал жүктілікті өзу қызметтерін жасайтын емхана басшылығы болса, бұл мәселенің маңыздылығын түсінбеген сыңайлы. Бұл жолмен пайда тапқысы келетін дәрігер бұндай жарнамалардың арқасында түсік жасау бизнесі қызады деген пікірде. Это просто, глупо. Бұнда тұрған ештеңе жоқ. Біз үшін ол бизнес. Адам жасанды түсікті қай жерде жасату керектігін білу керек. Адамдардың шағымын мен түсінбеймін, ол дұрыс емес. Қазір 21-ші ғасыр ғой.
Мамандардың айтуынша, жасанды түсік жасаушылардың дені жас қыздар. Сұрақ сол, олардың жасы бар жоғы 16-дан басталады екен. Дәрігерлер мұны түрліше түсіндіреді. Оның ішінде аяғы ауыр болып қалған, некесіз балалы болуды арсанайтын қыздар бірінші орында тұр. Мейрамгүл Салқынбаева, Айдын Жаққан, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал теміртаулықтар көп қабатты тұрғын үйлеріне жасалған жаңарту жұмыстарына наразылық білдірді. Бұл қаланың Панфилов көшесінің нөмірі 3-ші үйін модернизация бағдарлама бойынша жөндегені кеше ғана еді. Биыл көктем келіп, қар ерісімен шатырдың тесік шұрығынан су тамшылай бастады. Бұған тұрғындар сапасыз жұмыс жасаған мердігер мекемені кінәліп бағуда, ал құрылысшылардың бұл жөнінде пікірі басқа. Олар керісінше қалың жұртшылыққа айып тағуда. Вчера в коридоре не бежала, так оно и сейчас вот-вот я жду, что у меня побежит. Любовь Арыскина Панфилов көшесінде қала құрылғаннан бастап тұрып келеді. 60 жыл жаңартылмаған үйді тұрғындар бір ауыздан модернизация бағдарламасы арқылы жөндеуді құп тапқан. Ғимараттың сырт келбеті мен шатырын жөндетуге олар 12 миллионға шығындалыпты. Қомақты қаражатты талап еткен жұмыстың нәтижесі көктем келісімен сыр білдіріпті. Оно сначала бежало в одной квартире, а теперь... Жылдағы мәселе осы шатырымыз, су сорғалап мазамыз қашады. Мемлекеттік модернизация деген соң келіскенбіз. Үй жөндеуден өткенде тамаша қуанышты болдық. Жаңа киімдей сыртына қарасаң көз тоймайтын. Енді міне қуанышымыз ұзаққа созылмай отыр. Шатырдан тамшылаған қар еріндісі бірінің пәтерін суға толтырса, енді кей подъездерге кіруге мүмкін емес. Қуаныштарына су себілген жұртшылықтың мердігер мекемеге ашуы қара қазандай. Қанша кәсіпкерлердің мойнына кінә артса да, бұл компания олармен еш келіспейді. Вот это скопление льда, это скопление конденсата, получается между кладкой и кровлей. Тұрғын үй бағдарламасының бас маманының сөзіне сенсек, қала тұрғындарының өздері шатырды пайдалану ережелерін бұзған көрінеді. Шатырда жасалған жөндеу жұмыстары барлық талаптарға сай жүргізілген деп нық айтты. Жильцы неправильно эксплуатируют свою крышу. Тұрғындардың өздері шатырларын дұрыс пайдаланбай отыр. Ондағы жылу жүйесін оңашалап қоймаған. Сонымен қатар шу дыбыстарынан қорғайтын терезені әрқашан жауып қояды. Осылайша екі жақтың пікірі екіге бөлінді, алайда мердігер мекеме қайта жөндеу жұмыстарынан қашпайтынын айтты. Бәрібір құрылыстың 5 жылдық кепілдігі бар секілді. Бұл уақыт аралығында сыр берсе, жөндеу біздің міндетіміз, дейді Данияр Дүйсенбаев. Гүлназия Мерханқызы, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс, көгілдір экраннан алыстамаңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюль, сауда белгілермен. Торговая марка Галвин представляет. Эконом-серия профиль Галдек 53 серии. Эконом-система трехкамерных профилей монтажной шириной 53 мм представляет собой качественное и экономичное решение. Если вам нужны внутренние перегородки в магазин, офис, балкон или лоджию, это ваш профиль. Стандартная система «Профиль Галвин». «Профиль Галвин» 60-й серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Система «Стандарт» относится к классу А, а значит полностью соответствует современным требованиям к качеству оконных и дверных профилей. А теперь новинка. Серия «Эксклюзив». Пятикамерный профиль Галвин 70-й серии. Монтажная ширина 70 мм. 5 камер и наличие дополнительного паза для резинового уплотнителя значительно повышают тепло- и звукоизоляцию. Толщина лицевых стенок 3 мм. Помимо белого цвета профиль Галвин выпускается в 6 цветах. Золотой дуб, махагон, мореный дуб, темно-коричневый, орех и серый. Но и это еще не все. Имеются профили односторонние, внутренние и наружные ламинации всей цветовой линейки. Все профили торговой марки Galvin и Galtec не содержат свинца и на 100% соответствуют санитарно-эпидемическим нормам. Профиль Galvin. Морозостойкий, надежный, прочный. Қаржы полициясы департаментінің жедел іздестіру шаралары тағы бір қылмыстың бетін ашты. Ұлытау елді мекеніне қарасты Милыбұлақ ауылының нөмірі 18-ші орта мектебінің директоры мен білім бөлімінің әкімшілік қызметкері аталмыш мектепке тиесілі 130 тонна көмірді сатып жіберген.
Ағымдағы айдың 13-ші жұлдызында әкімшілік қызметкер мен мектеп директорының үстінен қызмет бабын асыра пайдаланды және үкімет мүлігіне қол сұқты деген желеумен қылмыстық іс қозғалды. 19-ші наурызда прокурордың шешімімен кепілге алу санкциясы да болды. Алатау аудандық білім бөлімінің әкімшілік қызметкері оқу орындарына тиесілі көмірді есептеп бөлуге жауапты болған. Нөмірі 18-ші мектеп директорымен ұйымдасқан қылмысқа жол беріп, 130 тоннадан аса көмірді сатып жіберген, 500 000 теңгені қалтаға басамын деп, жылусыз қалған оқушылардың тағдырына алаңдамаған қос күдіктінің ісі тергеу үстінде. Так установлено, что администратор отдела. Ұйымдасқан қылмыстың орнын алуына бірден-бір себеп білім бөлімінің әкімшілік қызметкері көмірді есептеу мен бөлуге жауапты болған. Мектеп директоры мен оқу орнына тиесілі 130 тонна көмірді сатып жіберіп, 500 000 жоқ теңгені тіпті өзара бөліп алған. Өткен жылы аймақ көлемінде 130 сыбайлас жемқорлық тіркелген. Бұл статистика кеше облыс әкімдігінде өткен жиында мәлім болды. Онлайн режимінде барлық аудан, ауыл басшылары облыс әкімі Бауыржан Әбдішевке алдағы алдын алу шараларын баяндады. Атқамінерлер жымқыру алдау арбау тоқтатылады деп сендірді. Жиынның басты мақсаты сыбайлас жемқорлық көріністеріне қарсы әрекет шараларын күшейту, алдын алу. Аймақ басшысы оқылған әр баяндаманы жіті қарап шықты. Өткен жылдың өзінде облысымызда 130 жемқорлыққа қарсы іс тіркелген. Бауыржан Әбдішевтің сөзінше, адам өзі таза болса, күресуді жеңу оңай деп баса айтты. Өздеріңіз таза болса, әңгіме де болмайды, қылмыс та болмайды, басқалар да болмайды. Сондықтан, первый очередь мы должны каждый из нас себе. Поэтому надо сделать соответствующий анализ, выводы. Необходимо в корне поменять подходы. Сонымен қатар әкім биылғы жылдың көмір бағасы көтерілді, алайда өткен жылдан қалдық қаралтының құны сол қалпында қалуы тиіс еді. Десе де, оны да көтерме бағамен сатылуын айтып, жалғыз мысал келтіріп кетті. Айтуынша аймағымыздағы жемқорлықтың азаймай отырғаны жетекшілер қарамағындағы, яғни қоластындағы көмекшілеріне әбден сеніп алған. Причина в том, что многие из вас точно сами не занимаются. Все доверились замам, отделом фотоинспекторов, и которые на местах, пожалуйста, из года в год одно и то же подают, и вот это получается. Поэтому эти вопросы возьмите на контроль. Мемлекеттік мекемелерде 20 тексеріс жүргізілсе, соның 19-ы сыбайлас жемқорлыққа бой алдырған. Олардың ішінде коммуналды тұрғын үй қызметкерлері, құрылыс саласындағы мамандар, тіпті мектеп директорларына дейін бар. Ақтоғай, Теміртау, Ұлытау қалаларымен бірге Шағын, Қаражал, Шахтин шаһарларында да жемқорлықпен айналысқан тұлғалар қорлық көріп, отырған жұмсақ орындарынан айырылған. По городу же сказано, одно преступление руководителем МГУ, дом ребенка. По городу Теміртау одно преступление начальником МГУ отдела строительства ЖНУСа. По городу Каражал одно преступление МГУ профессиональный лицей номер 10. По городу Приозерск одно преступление директором МГУ центр занятости. Город Шахтинск одно преступление должностными лицами МГУ отдела строительства. Онлайн режимінде шыққан аудан қала әкімдері сыбайлас жемқорлықтың алдын алу шараларын күшейтіп, болдырмауға тырысып жатырмыз деп сендірді. Бұл тек бір ғана адамның қолынан келетін іс болмағандықтан аймақ басшысы Бауыржан Әбдішев бір жеңнен қол, бір жағадан бас шығаруға шақырды. Гүлназия Мерханқызы, Олжас Қаппасов, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Шахар жұртшылығының 80%-ын тұрғын үй коммуналды мәселелері алаңдатады екен. Бүгінгі қалалық әкімшілікте өткен ашық есікте 80-нің серкесіне шыққан қария да қызметін сырып қойған жас мамандар да жүр. Кезекте тұрған халық жылдар бойға түйінді проблемаларды шешіледі деген үмітте. Оқып, бұл академик бойымыз, оқығамыз да жоқ, біз простой бірдің халық рабочий. Қара жылмен шахтада істедім. Зейнеткер. Инвалидтік бірден. Просто если соксты был сам да, уда соксы жерды. Там сыра и там масак тер жер жерты, только на сак калдарны. Мен мен 80 жастам. Сон мы живем жаты бу аврам мы живем, но ертен без не болам мы живем. Переживайте. Сон болмаса. Коммуналдық мәселелерден бөлек пәтер алуға кезекте тұрған отбасылар құжаттарын құшақтап тізімді көруге асық. Әкімшіліктегілер әр түскен ұсынысты 15 күн ішінде қарап, бір ай көлемінде шешеміз деп сендіріп отыр. Мақсаты халыққа құқықтық қызмет көрсету және халықтың шаруаларын тыңдап, орнынан шешу арқылы өтіп жатыр. Жалпы мынау қазіргі 80% сұрақтардың барлығы мына тұрғын үй шаруасы бойынша.
пәтер жайлы, пәтер қалай ал жекеменшікке алуға болатыны, тізімде тұрған адамдар тізімі қалай жылжытуға болады, сондай сұрақтар көбінесе бізге келіп жатыр. Облыстық мәслихаттың 23-ші сессиясы болып өтті. Онда өңіріміздегі коммуналдық шаруашылықтар және басқа да мәселелер талқыланды. Сонымен қатар мәслихат депутаттары мен сала басшылары тиісті жұмыстар туралы баяндама жасады. Аталмыш шараға облыстық әкімшілік қызметкерлері мен мәслихат депутаттары қатысты. Жиын барысында аян болғандай, аймағымызда ең ірі энергетикалық кешен мен 9 жылу электр станциясы орналасқан. 2013 жылы Ақтас Атасу кенттерінде локальды қазандықтар салынып, өңірімізде жылу және электр желілері тартылған. Дегенмен түйінді түйткілдер де жоқ емес. Атап айтқанда энергетикалық станциялардың жабдықтары ескірген. Қарағанды, Теміртау, Жезқазған қалаларында электр энергиясы тапшы. Ауыз су бағдарламасы аясында ауылдарға су тартылғанда тұрғын үйлерге жалғау қарастырылмаған. Газ тарату қондырғылары іске қосылмаған. Газ жабдықтарының тозу деңгейі 85% құрайды. В коммунальной отрасли во всем спектре этих вопросов. Коммуналдық саланың Қарағандыда үлкен облыста өзекті болуы заңды деп түсіну қажет. Су, энергетика, жылу бәрі де бізге қажет. Бүгін сол мәселелер қаралып, өңірдегі депутаттар мен әкімшілік қызметкерлері бірлесе талқылап, алдағы уақытта шешімін табуы тиіс. Сонымен қатар облыстық тілдерді дамыту басқармасы бастығының айтуынша, мемлекеттік қызметкерлердің қазақ тілді білмеуі трагедиялық жағдай. Көшелер мен елді мекендердің орыс тілінде аталуына қарағанда, Қарағанды Ресейдің провинциясына ұқсайды. Сауатсыз жарнамалар да қала тұрғындарының қаншалықты мәдениетті екендігіне хабар беріп тұр. Облыстық мәслихаттың Ақтоғай сайлау округінен сайланған депутаты Айман Түкбаева Ақтоғай өңіріндегі халық қалаулыларының атқарған істері жөнінде баяндап өтті. Жалпы ол округте 40 мыңға тарта сайлаушы бар. Депутаттардың ұйымдастырылған сессиясында өңірдегі өзекті мәселелер қозғалды. Облыстық мәслихаттың келісімімен 34 депутаттық ұсыныстар атқарушы билікке жеткізіліп, әлеуметтік және басқа да түйткілердің шешілуіне қолдау көрсетілді. Облыстық мәслихатта халық қалаулылары өз ойларын ортаға салып, өз округтеріндегі халықтың мұң-мұқтажын қозғады. Облыс әкімінің орынбасары Ғабит Мұхамбетов барлық мәселені бірден шешуге болмайды, алайда көтерілген мәселелер ескерусіз қалмайтынына сендірді. Жаңабек Нарып, Қайрат Рашитов, Ернұр Жомарт, 1-ші Қараған телеарнасы. Жаңалықтарымыз одан әрі жалғастырамыз. Қазақстан Республикасының 2011-2015 жылдарға арналған жемқорлыққа қарсы күрес бағдарламасы өз жалғасын табуда. Қаржы полициясы департаменті ғимаратында өткізіліп отырған жиын барысы да осы тақырып ауқымын қамтыды. Қаржы полициясы департаментінің қолға алған шараларының бірі жер мәселесіндегі олқылықтар. Өткен жылға есеп бойынша жер мәселесі жөнінде 18 қылмыстық іс қозғалған. Осының барлығы Қарағанды облыстық экономикалық қылмысқа және жемқорлыққа қарсы күрес департаментінің жедел жұмыс нәтижесі. Саят Сауқымбеков қоғамдық кеңесте талқыланатын сұрақтарға тоқтала кетті. Так, на сегодняшнем общественном совете будут рассмотрены. Бүгінгі қоғамдық кеңес жалпы екі сұрақ бойынша қарастырылды. Біріншісі алып сатудағы не болмаса, басқа жағдайдағы жемқорлық болса, екінші сұрақ кәсіпкерлердің мемлекеттік қызметтегі негіздерге орайластырылған дәлелді қылмысы жөнінде. Спорт жаңалықтарына кезек берейік. Қарағандылық каратэ спортының шеберлері Ақтауда өткен әлем біріншілігінен жүлделі оралды. Жас спортшылар 3 күміс, 2 қоланы қанжығаларына байлап ел абыройын асқақтатты. Аймағымызға оралған сайып қырандарды жақындары мен жанкүйерлері күтіп алып, құрмет көрсетті. Каратэден әлем біріншілігі Ақтау қаласында бірінші рет өткізіліп жатыр. Әлемнің 13 елінен жиналған 100-ден аса спортшы қатысып, жүлделерді сарапқа салды. Жалпы командалық есептің көшін Жапония елінің өкілдері бастаса, жерлестеріміз екінші орынға қол жеткізді. Қазақстан ұлттық құрамасының сапында 11-дей Кеншілер шаһарының спортшылары өнерін көрсетіп, биіктерден көрінді. Мен Кюкшинка каратэмен осы айналысып жатқан 6-шы жыл келе жатыр. Осы Ақтау қаласында, Қазақстан Республикасында бірінші әлем чемпионаты өткен болатын. Мен осы әлем чемпионатында үшінші орын алған болатын. Осы жарыста 13 ел қатысқан.
негізі төрт схватка, төрт поединок, финалға дейін төрт поединок. Мен үшінші поединок тұршы қалдым. Бұл әлем біріншілігінде ел қоржына көп медалдарды салған нәзік жанды арулар болды. Жерлестеріміз қол жеткізген 5 жүлденің үшеуі қыздардың еншісінде. Олардың арасынан ел чемпионы, бірнеше дүркін республикалық турнирлардың жеңімпазы Айгерім Үсенбек қызын ерекше атап өтуге болады. Жас спортшы аталмыш байрақты бәсекеде күміс жүлдеге қол жеткізіп, ел мерейін үстем болды. Осы чемпионат мирада мен бірінші соперницам россиянка болды. Ол россиянка мен, мен ол россиянка жақсы қарсылас болып шықты, табылды. Екінші менің қарсыласым ол Грузиядан келген қыз болды. Грузиян қызымен төбелескенде өте қиын болды. Бірақ мен одан не омен шығып жақсы достойная соперница болды маған. Үшінші соперница финалда мен японкамен шықтым. Енді жерлестеріміз ел біріншіліктеріне дайындалып, әлемдік додаларға берілетін жолдамалар үшін таласпақ. Талғат Қалиұлы, Ғабиден Құрышбеков, Ернұр Жомарт, бірінші қараған телеарнасы. Бүгінге келіп түскен өзекті мәселелер осындай болды. Егерде қандай да бір қызықты ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын, амандықта жүздесейік.